Бірінші маусымдан бастап облыс көлемінде алтын балалық шақ декадасы өтеді. Іс-шараны балалар күніне орай Түркістан облысы әкімшілігімен білім басқармасы ұйымдастырып отыр. Ол бойынша барлық аудан мен қалалардың саябақтарында, орталық алаңдарында балалар концерт тамашалап, спорттық және интеллектуалдық ойындарға қатыса алады. Ал облыстық негізгі іс-шарасы бірінші маусым күні таңғы 10-да Керуен сарайда өтеді. Мұнда қуыршақ театрының қойылымы қойылып, аквагрим жасалмақ. Сондай-ақ балаларға тегін тәтті таратылып, өзге балақайлар үшін түрлі көрмелер қойылады. Айта кетейік, республика бойынша 6 миллион 10 бала болса, оның 1 миллионы Түркістан облысында тұрады. Облыстық іс-шарамыз бірінші маусым күні сағат 10:00-де Керуен сарай көпсалалы кешенінде облыс әкімінің қатысуымен өткізілуді жоспарлап отырмыз. Балалар үшін аквагрим жасалып, тегін тәттілер үлестіріледі. Балалардың шығармашылық жұмыстары жәрмеңкесі мен шебер сыныптар ұйымдастырылады. Балалар жазушыларының кітап көрмесі ұсынылады. Және де дрон колледж және робофест көрмелері ұйымдастырылатын болады. Бұдан бөлек интеллектуалды ұлт мектеп оқушылары мен колледж студенттері арасында шахмат, тоғызқұмалақ ойындарының турнирі өткізіледі.